Сәлеметсіз бе, құрметті байқаушы, бұл видеода біз сіздермен байқаушы деген кім және оның мақсаттары қандай екендігі туралы айтатын боламыз. Байқаушы ол тек дауыс беру басталғаннан дауысты санау аяқталғанға дейін учаскеде отыратын адам ғана емес, сонымен қатар инспектор және куәгер. Ол сол сайлау учаскесінде күні бойы болып жатқан оқиғалардың куәгері. Байқаушының бақылау функциясы Қазақстан Республикасы азаматтарының, учаскелік сайлау комиссия мүшелерінің, саяси партиялардың, президентке кандидаттардың өздеріне берілген құқықтарын толық пайдалана алуын және Қазақстан Республикасындағы сайлау туралы заңнамада белгіленген міндеттемелердің сақталуын қамтамасыз ету. Сайлау барысын бақылаудың басты мақсаты дауыс берудің әділ де адал өтуіне атсалысу. Сонымен қатар бақылаушылар дауыс беру процесін жүзеге асыратын сайлау комиссияларының әдейі жасаған не білместікпен жіберген қателіктеріне дер кезінде тосқауыл қойып, азаматтардың саяси өміріне қатысу құқығының сақталуын қамтамасыз етеді. Сайлау барысын бақылау қоғамдағы сайлауға деген сенімді арттыруға, ашықтық пен жариялықты қамтамасыз етуге. Сайлауды өткізу кезінде заң бұзушылықтар болды деген негізсіз айыптарды жоққа шығаруға. Сайлау өткізу кезінде көзге түскен заң бұзушылық деректерін нақтылауға. Сайлауды бағалауға, келешекте сайлау туралы заңнаманы жақсартуға қажетті ақпараттар беруге бағытталады. Ал кім бақылаушы бола алады деген сұраққа жауап беретін болсақ, Қазақстан Республикасының кез келген кәмелетке толған азаматы тұрғылықты жеріне қарамастан байқаушы бола алады. Қалай байқаушы болуға болады? Байқаушы болу үшін саяси партиядан, кандидаттан хаттама жолдама алу керек. Бұл жағдайда сіз кандидаттың сайлау штабына немесе саяси партияға тікелей хабарласуыңыз керек. Сонымен қатар қоғамдық бірлестіктер, ұйымдар мен қорлардан байқаушы болуға болады. Ол үшін экранда көрсетілген нөмірге не болмаса осы видеоның астында басқа да өңірлерде орналасқан ұйымдардың байланыс нөмірлері көрсетілген. Соларға хабарлассаңыз болады. Айтпақшы, саяси партиялар мен өзге де қоғамдық бірлестіктерден, коммерциялық емес ұйымдардан алған байқаушы куәлігінде сіздің байқаушы ретінде өкілеттілігіңіз, аты жөніңіз толық тура жеке куәлігіңіздегідей толтырылып, мөр басылғандығын мұқият қадағалаңыз. Бұл құжат сіздің жеке басыңызды куәландыратын құжатпен бірге ұсынылған кезде ғана жарамды. Өзіңіз таңдаған ұйымнан бақылаушы куәлігін алғаннан кейін құжатты өзіңіз бақылайтын сайлау учаскесіне барып, сайлау комиссиясының төрағасына немесе оны алмастыратын адамға Қазақстан Республикасының сайлау туралы заңына сәйкес тіркетіңіз. Ал келесі видеода байқаушының құқықтары мен міндеттері туралы айтатын боламыз. Кездескенше ағайын!